Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Алмас X. Енді, достар, сіздердің алдарыңызда не тұр деп ойласаңыздар, қандай персонаж деп, ол волшебник Барли. Достар, бұны қаяқтан алдың десеңіздер, мен бұны ешқандай ящиктен ұтып алған жоқпын. Мен оны ящик емес, басқа нәрседен ұтып алдым. Міне, короче, достар, мен оны бір ютуберден көрдім, қалай алу керек екенін. Мен енді әлі үлкейткен де жоқпын, бұны алғаныма бір-ақ күндей болды. Сосын жаман күшті екен, осымен былай бәрін қырдым, ұттым. Сөйтіп көп рейтингті жинап алдым. Енді, достар, бұны қалай алды десеңіздер, біріншіден, сіздер настройкаға кіресіздер. Настройкаға кіргеннен соң Supercell ID деп жазылып тұрады мынау Фейсбуктың қасында. Сонымен, міне, подключение жазылып тұр. Сіздерде андай ит тұрмайды, өйткені сіздер подключаться етілмегенсіздер. Сөйтіп осыны басасыздар, Supercell ID деп. Сосын басқаннан соң сіздерге вход немесе регистрация деп жазылып тұрады. Сіздерге регистрацияны істейсіздер. Сол регистрацияны істегеннен соң сіздерге ең біріншіден email-ыңды жаз деп шығады. Сосын сіздерге бір связь немесе байланыс бар email-ды жазасыздар. Мысалы, сіздерде эл почталарыңыздағы email бар болуы мүмкін, соны, короче, жаза саласыздар. Жазғаннан соң сіздер жазғаннан соң сіздерге алты санды тер деп жазылып тұрады. Ол алты сан сіздердің email-дарыңызға барады. Сосын сіздер эл почталарыңызға кіресіздер да, сол жақтан обновить етсеңіздер, алты сан шығады. Алты сан шыққан соң ол жаққа тересіздер. Терген соң болды, успешно деп сіздерге шығады да, болды. Сосын сіздерге бірінші Барли персонажын береді өзінің. Сосын Барли персонажын алған соң сіздерге соның скинін береді, андай волшебник Барли деген скинді береді. Достар, енді видео осындай. Волшебник Барли, короче. Енді, достар, осы видео аз болып қалмас үшін мен осыны сундукта жинап қойдым. Енді біз бірінші ана маленький ма, сондай маленький ящиктерден бастайық. Тағы ештеңе түскен жоқ, хотя Барлидің несі түссе екен. Опа, төрт тағы жиналса болды. Купон жақта жүрген ғой. Тағы не? Нита, нормально. Енді большой ящикті ашамыз. Түспеді ештеңке. Ө, бес, хотя бы 31 болды. Енді, достар, осы видео ұнаса, лайк, сосын неше түрлі комментарийлерді жазып кетіңіздер. Сосын әлі подписаться етілмесеңіздер, каналға тіркеліңіздер және колокольчик басуды ұмытпаңыздар. Енді, достар, сіздермен бірге болған Алмас X. Сау болыңыздар.